елдің үздік озық және тиімді технологиялары. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін жүрек талмасынан сақтанып, пайда табудың жолдарын қарастырамыз. Адамның өмірі үшін жауапты гаджет. Жүрек талмасы бар науқастарға арналған ақылды сағат жасалды. Ақша тап, қайырымдылықты да ұмыт қалдырма. Әлеуметтік бизнес стартаптар байқауының жеңімпаздары анықталды. Гаджеттер адам өмірін сақтап қалады. Бұлай деп айтуға негіз бар. Венгрияда жүрек талмасы мен инфаркт жайлы ескертетін ақылды сағат жасалды. Бұл ақылды қол сағатқа ұқсаған құрылғы. Алайда Map Health Watch жасанды зияткерлік арқылы басқарылатын бірқатар датчиктен тұрады. Ақылды хронограф уақытты көрсету үшін емес, үнемі иесінің денсаулығына қатысты ақпарды назарда ұстау үшін керек. Медициналық ақылды сағат ЭКГ жасап, пульсті есептейді. Тері температурасын өлшеп, қан құрамындағы оттегінің үлесін анықтап береді. Ақылды қол сағаты жоғары дәлдікті датчиктерден тұрады. Соның бесеуі маңызды сигналдарды бағады және сол мәліметті өңдейтін сараптамалық жүйе әзірледік. Бұл мәліметтер телефон арқылы қызмет көрсететін компанияның серверіне жіберіледі. Жасанды зияткерлік әрбір қолданушының организміндегі ерекшеліктерді анықтайды. Map Health Watch адамның қолында қаншалықты ұзақ жүрсе, дәрігер үшін болжамдар жасау соншалықты оңайға түседі. Барлық мәлімет серверде жиналады. Егер қандай да бір ауытқушылықтар болса, ескі анализбен жаңасы салыстырылып, дер кезінде шешім қабылдайтын мүмкіндік туады. Жүрек талмасы бар науқастарға арналған сағаттың жедел жәрдем шақыратын батырмасы бар. Оны басқан кезде құтқару қызметіне сигнал барады. Не болмаса қолданушы телефон арқылы тілдесе алады. Қазіргі таңда Map Health Watch-тың 5 үлгісі іс жүзінде тексеріліп жатыр. Әдеттегідей, ақылды сағат Қытайда жиналғанымен, қызмет көрсету кеңселері ақш пен Венгрияда. Ақша тауып қайырымдылықпен айналысу бұл да мүмкін екен. Алматыда әлеуметтік стартаптар байқауы өтті. Басты талап бизнес өкілі түрлі әлеуметтік көмекті ұмыт қалдырмауы тиіс. newpustin.net өкілдері ұйымдастырған байқауға қатысушылар аз болған жоқ. 120 өтініш түсті. Оның ақтық сынға өткені 12-сі ғана. Жобаларға қатаң талап қойылған айтылады. Конкурс ережесі бойынша мұнда экология, спорт, медицина, мәдениет, жаңа технология мен білім беру мәселелері қамтылуы керек. Әділ қазылар да жобаларды іріктеуге жауапкершілікпен қарады. Байқау халықаралық компанияның бастамасымен өтіп отыр. Олар бірнеше жылдан бері Ресей, Қазақстан және Беларусь кәсіпкерлерінің үздік әлеуметтік жобаларын қолдап келеді. Жастар жаппай кәсіпкерлікке бет бұрып келеді. Ал осындай жобалар бағыт-бағдар беріп, қайырымдылық пен әлеуметтік жауапкершілікті ұмытпауға үндейді. Бүгін жеңіп шыққан жастар болашақта өз ісінің үздігі атанып, көмек көрсетуді әдетке айналдыратынына сенім білдіргім келеді. Бір ай бойы әділқазылар алқасы өтініштерді қарап, үздіктерін іріктеді. Кеңесе келе балалар рум жобасын ұсынған Михаил Тейфель жеңімпаз атанды. Бұл компания бір жылдан бері әлем халықтарының үстел ойындарын дамытумен айналысып келеді. Балаларум деген бөлме аштық. Сол жерге келген ата-аналар ерекше мейірімді қажет ететін аутист немесе тірек қимыл аппаратына зақым келген балалар бір-бірімен ойнай алады. Соңғы кезде ата-ана мен бала арасындағы байланыстың үзіліп бара жатқанын көріп, осындай бөлме ашуды жөн санадық. Әлеуметтік стартаптар байқауының гран-при жеңімпазы 1 миллион 700 мың теңгеге қол жеткізді. Бұл ақша жобаны дамытуға жұмсалуы тиіс. Ал бірінші, екінші және үшінші орын иегерлері Еуропадағы әлеуметтік инновациялар зертханасында тағылымдамадан өте алады. Бүгінгі осы хай-тек бағдарламасын осы тұстан түйіндейміз. Қаперіңізде болсын, егер сіз технологиялық стартаптың негізін салып, тиімдері бірегей жобаны ойлап тапсаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады. Келесі кездескенше.